жаңағы түнгі клубтар жағалап жүрген жастарымыз бар. Мына ерсі, мына ұятты киімдерді киіп жүрген қыздарымыз бар. Жалпы олардың тәрбиесіне кім жауапты жалпы? Енді бұған ең бірінші ата-ана жауапты. Балалар солай жүрген болса, оларға қарамағандық үшін, дұрыс тәрбие бермегендігі үшін, я болмаса киіп жүрген киімдеріне мына киімің не деп олардан есеп алмағандық үшін ата-ана кінәлі. Ең бірінші. Екіншіден өзінің қоршаған ортасы. Достары жанындағы жүрген кісілер, мінекен бұл нәрсені мынау дұрыстыққа апармайтындығын бірін-біріне өсиет етіп айтпағандығы үшін, жақсылыққа бірін-бірі тартпағандығы үшін. Енді біз көреміз, кім нені қаласа, ол сол бағытта кетеді негізінде. Оның жанындағы достары оған айтуы деген нәрсе, тіпті оны қоздырмаса, оны жақсылыққа бұрмайды. Енді жастар тіпті олар. Сон үшін ең негізгі жауапты адамдар, негізгі қадағалау керек болғандар, ол ата-ана деп мен осыған айтарым. Енді балалар ақыл есі кіріп, толыққаннан кейін, енді ата-ананың да қарауынан шығады ғой жеке өз. Енді ата-анадан кейінгісі өзінің жауапкершілігінде. Бір нәрсеге ұрынған болса, ол адамның өзі кінәлі негізі. Біз енді жанында достарына да қараймыз бұл нәрседе. Өйткені кімдермен араласып жүрсе, олар сол секілді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әл-мар'у әлә дини халилих дейді, адам досының дінінде болады деп айтқан. Достар кім болса, ол сондай. Бір тақуа кісімен алқаш адам дос болып жүрген деген ол мүмкін емес ол. Тақуа тақуамен алқаш алқашпен дос болады өзі. Әркім өзінің дос, жаңағы досын тауып алатын адам. Біз осы нәрселерге жете мән беруіміз керек. Және ол өсе келе адам енді буыны қатқаннан кейін, ақыл есі толыққаннан кейін ол кез келген жауапкершілік өзінің мойнында болады. Ата-ананың да жауапкершілігінен шығады. Өйткені жас кезінде үйретілетін нәрсе үйретіледі, үйретілмесе қалды. Енді қалған баршасы өзінің мойнында. Өйткені Құранның өзі وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ Сендердің бастарына бір қиыншылық келген болса, өз қолдарымен істеген істеріңнен дейді. Өз қолдарымен істеген істеріңнен. Соның үшін адам біреуді кінәлай алмайды, енді ол өзінің мойнында болып есептеліп кетеді. Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз. Қазақтың қыздарының шетелге тұрмысқа шығуына қалай қарайсыз? Шетел азаматтарына. Иә. Бұл енді мына қазақта бізде қыз бен қойдың жүрмейтін жері жоқ дейді ғой, кез келген жаққа кетуі мүмкін. Енді бұл жерде былай қарап отырсақ, кішкене саяси мәселе де бар секілді астарында былай. Өйткені екінші шетелмен қатынас деген мәселе бар, бұл жерде заң жүріп кетеді ортада. Мен өз ойым, мен жеке пікірім, бұл қыздарды шетелге бермеу керек бірінші. Қыз шетелдің жігіттерін, өйткені ол жақта ол барып бақытты болып кетеді деп мен айта алмаймын. Егер жоқ мен шетелге тұрмысқа шығам деп қоймаған жағдайда қызды беру керек те азаматтықтан шығарып тастай салу керек деп есептеймін. Болды. Сонда ол өз бетімен болады. Ал біздегілер қазір мынау мысық тілеу адамдар, кейбіреулер біздің қыздарға үйлену арқылы біздің елге азаматтық алып алып жатқандар бар. Кіріп алып осы жерде қалғысы келіп жүргендер, қаншама адамдар бар, елі жоқ, жері жоқ жүргендер, сол осы жерге келіп азаматтық алып алғысы келіп жүргендер, өңкей қара нәсілдер, қытайлар деген секілді түрлі-түрлі адамдар кіріп жатқандығы мәлім болып жатыр. Сон үшін мұндайда мен өз ойым, жеке пікірім жаңада беріп қызды аласың ба, мақұл. Үйлен, бердіңіз, жаңағы шығарып жіберсеңіз, бол мәселе оңай шешіледі деп ойлаймын да. Енді бізде дініміз бойынша қызды беретін болсақ, шетел азаматтары болсын, оларға мұсылман болса беруге болады, рұқсат етіледі дін бойынша. Ал енді кәпір адам болса мұсылман емес, оларға бере алмаймыз. Өйткені мұсылман қызды бір мұсылман емес бір кәпірдің азаматына беріп жіберу деген нәрсе, ол шариғат құптамайтын іс. Одан гөрі құл да болса өзіңнің жаңағы мұсылманыңа бергенің сол жақсы деп айтқан. Ана қызды қорғылмайтын. Өйткені ертең ол барып қызды қандай халге түсіреді, ол белгісіз. Одан кейін оған ол арақ құйғызып жаңағы жаңа арсыз істерде, өзі арсыз болғаннан кейін сондай істерде бірге жанында жүруін талап етуі әбден мүмкін ол. Сол үшін мындай нәрседе дініміз бұған рұқсат бермейтіндігі.